Түркістан облысында тәулігіне 1200-ге жуық ірілі ұсақты жиһаз жасайтын кәсіпорын бар. Олары мектеп, балабақша, жалпы түрлі кеңселер мен мекемелерге таралады. Бүгінде тек Түркістан облысын ғана емес, ел нарығында қамтып отырған кәсіпорын жайлы сюжет әзірлегенек, келесі бейне материалдан көріңіз. Кадрдан көргеніңіздей, мұндағы жұмыстың дені жоғарғы технологиямен жүреді. Мәселен, бұл дәнекерлеуші робот 2 минуттың ішінде бір бөлшекті жабыстырып шығарады. Ал егер бұл қызметті адам атқарса, жұмыс 10 минутқа дейін созылуы мүмкін. Зауытта бұдан бөлек тағы осындай 5 ақылды робот бар. Оларда Азамат Телманов секілді мамандар басқарады. Операторлар осылайша бір күнде жиһазға қажетті 1000-ға жуық бөлшекті дәнекерлейді. Мен осы жұмыс істеп отқаныма 10 күн болды. Колледжді бітіріп, осы жұмысқа кірдім. Қазір мен осындай дәнекерлеуші болып істеймін. Сол арқылы келген кезде робот өзі істейді. Менің жұмысым ол темірлерді өлшеп қою. Сосын сваркілі деген кезде робот өзі істейді. Қиыным жұмыс емес. Робот кем дегенде 2 минутта сваркілі етеді. Адам қолымен істеген кезде 5 минутта болады. Сондықтан бұл жұмыс оңай. Биылдан бастап тұрақты жұмыс режиміне көшкен кәсіпорынның жобалық құны 3 миллиард 100 миллион теңге. Оның 2 миллиард 500 миллион теңгесі кәсіпкердің өз қаражаты. Бүгінде мұнда 100 шақты адам еңбек етуде. Олар тәулігіне 3 тоннаға жуық металды кәдеге жаратады. Шикізат Қарағанды облысынан келеді. Сондай-ақ қалған бөлшектерді отандық өнім. Барден холдингті жиһаздар өндіреміз. Әне қолында парта, стол, студиялармен жұмыс жасаймыз. Мектеп жабдықтарын шығарамыз. Отандық жиһазымызды өндіруімізде кейінгі технологиямен жұмыс жасалған роботпен жұмыс жасаймыз. Роботпен жұмыс жасалғанда бізде тезірек әрі сапалы жұмыс жасаймыз. Күндігі 1200-дей материал өндіреміз. Айта кетейік, бүгінде Түркістан облысында жиһаздарға сұраныс артқан. Сарапшылар оның себебін өңірде көптеп салынып жатқан мектептермен байланыстырады. Мәселен, өткен жылы облыста 29 жайлы мектептің құрылысы басталған. Биыл тағы 34 білім ошағы бой көтермек. Солардың барлығынан тапсырыс түседі деп күтілуде. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24.